Сәлем достар, сендермен бірге ер асыл. Әр мемлекет, әр аймақтың өзіне тән аңыз әңгіме, мифологиялық кейіпкерлері болады. Бүгін мен сіздерге өзінің таңғажайып салт дәстүрімен, ерекше мәдениетімен әлемді таңғалдырып келе жатқан Жапония халқының ең қорқынышты аңыз әңгіме мифологиясымен таныстыратын боламын. Дайын болсаңыздар, видеоны бастайық. Тике-тике атауының мағынасы адам шынтағымен жерді жорғалап жүргенде осындай дыбыс шығады деседі. Бұл әңгіме бертін пайда болған әңгіме. Оқушы қыз оқыс метро жолына түсіп кетіп, метро оны соғып кеткен. Өте ауыр соққы болғандықтан қыздың денесі белінен екіге бөлініп кеткен. Ал қыздың елесі адамдарды метроның жолына түсуге итермелеп мәжбүрлейтін көрінеді. Осылай ол өзі секілді жарты денелі әруақтарды пайда болдырады. Адамдардың айтуы бойынша, сен өзің жалғыз метро маңында жүрсең, тике-тике деген дауыс шығады. Сен бұл дауыс қайдан шықты деп жан-жағыңа анықтап қарасаң, саған жарты денелі қыз шынтағымен жорғалап келе жатады. Бұндай көріністі көрген адамдардың көбісі есінен айырылып, сол орында тұрып қалады. Сол сәтте елес келіп, оларды мәжбүрлеп жолға түсіреді. Осылай оны метро соғып кетеді. Каадзо, сиырдың басы. Бұл әңгімеде не болатынын білмейміз. Бірақ бұл аңызда айтқан, естіген, оқығандардың бәрі көз жұмады деседі. Бұл аңызда оқып білген адам өзінің қалауынсыз тез арада басқаларға жеткізуге тырысады екен. Осылай осы аңыздың құрбандары көбейе береді. Кушисака ана. Түн сағатында бір ұзын бойлы, қасы көзі қиылған, аузын мойнарауышпен бүркелемелеп алған қыз жалғыз жүреді екен. Және өзіне кезіккен адамдарды тоқтатып, мен сұлумын ба деп сұрайды екен. Сіз жоқ деп жауап берсеңіз, өзінің ұзын жез тырнақтарын шығарып келіп, сіздің мойныңызды кесіп тастайды. Сол сәтте сіз жан тапсырасыз. Егер сіз я деп жауап берсеңіз, өзінің бүркелемеген аузын көрсетеді. Ал оның аузы бір құлағынан екінші құлағына дейін. Аузындағы үшкір ырсиған тістері өте қорқынышты. Осындай қорқынышты аузын көрсетіп, ал енді мен сұлумын ба деп сұрайды екен. Сіз жоқ десеңіз, сол үлкен аузымен сіздің басыңызды шайнамай жұтады. Ал егер я десеңіз, сіздің аузыңызды екі құлағына дейін тіліп тастайды. Бірақ бұл тек мифологиялық кейіпкер ғана. Бірақ 1970 жылы 20-ға жуық аузы екі құлағына дейін кесілген адамдарды тапқан. Ол адамдар есінен айырылып, өздерінің бір құбыжық шайтан көргенін айтқан екен. Және ол адамдар көп ұзамай жан тапсырған. Ал достар, бұл видео сендерге ұнаса, бұның екінші бөлімін түсіретін боламын. Егер мына видеом 100 лайк жинайтын болса, мен бұдан ұзағырақ және де көбірек оқиғадан тұратын қорқынышты мифологиялық кейіпкерлер мен аңыз әңгімені айтып беремін. Тек Жапония емес, көптеген мемлекет, көптеген халықтың мифология және аңыз әңгімелерін. Ал енді сіз бізді қолдап, арнаға тіркеліп, жанында қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Біз сіздерге барынша жақын болу үшін әртүрлі әлеуметтік желіде парақшалар ашудамыз.